Өз үйім болса деп армандайсыз ба? Бірақ қаражатыңызды үлесті құрылысқа салуға қорқасыз. Енді бұл мәселе өз шешімін тапты. Қазақстанда «Бәйтерек» ұлттық басқарушы холдингі жанынан құрылған тұрғын үй құрылысына кепілдік беру қоры жұмыс істейді. Енді қор кепілдік берген тұрғын үйді құрылыс салушы компания аяқтай алмаса, бұл міндетті тұрғын үй құрылысына кепілдік беру қоры өз мойнына алады және үлескерлерге дайын пәтерді беруді қамтамасыз етеді. Үлескерлер қаржысының мақсатты пайдаланылуын және салынатын тұрғын үйдің сапалы болуын тәуелсіз инжинирингтік компания қадағалайды. Сондықтан салынып жатқан тұрғын үйге ақша салмас бұрын құрылыс салушы компанияда тұрғын үй құрылысына кепілдік беру қорымен аталмыш нысан бойынша жасасқан шартының барына назар аударыңыз. Егер сіз мұндай шешім қабылдасаңыз, келісім тұрғын үй құрылысына үлесті қатысу туралы шарт негізінде бекітіледі. Тұрғын үй құрылысына кепілдік беру қоры: ертеңгі күнге деген сенім, қауіпсіздік пен жауаптылық.